сүйіктім. Бәрі менің кесірімнен болды. Бәріне мен кінәлімін. Құдайға шүкір, телефонға ештеңе болмапты. Қызым? Не болды, анашым? Тағы да терезеге телміріп отырсың ба? Мен сенің не бақылап отырғаныңды білем. Анашым, я сен не істесе де бізге көмектескісі келеді. Анасы қазір оған қалай ұрсып жатқанын кім білсін. Құдай үшін қойшы жетер. Ясиніңнен ығырым шықты. Таңертең Ясин, кешке Ясин жалығып кеттім. Оның атын тағы бір рет атайтын болсаң, таяқ жейсің, ұқтың ба? Бұл немене? Өз басымның жыраздай, енді әлгі сұрқияның баласын ойымдауым керек пе? Бәлені бастаған өзі, енді өзі құтылсын. Біз оған жекеше тауып бер деген жоқпыз. Не істесе де өз еркімен істеді. Енді өзі жауап берсін. Бұдан былай ол туралы естімейтін болай. Тек әлгі жексұрын Шүкіре Салихаға ештеңе айтпасын деп тіле. Салиха ештеңе білмесін де. Құдайым ай, Алладан соны тілейік. Осының бәріне қалай ұшырадық? Сол жеке жайға бармай қоюымыз керек еді. Онсыз да қуып шықты ғой. Сол үшін төбелесіп неміз бар десеңші. Қызым, қызым, тыңдашы. Ол адам бізді қуып шыға алмайды. Қай адам? Мына қызға қалай түсіндірсем екен? Қызым, менің айтқанымды санаңа құйып ал. Бүгін сен әлгі адамның баласын ажалдан алып қалдың ба, жоқ па? Құтқардың, рас па? Оның үстіне осының арқасында жатын бөлмедегі оқиға ұмытылып кетті. Ал әпкен көліктің ішінде болған. Сондықтан ол адам бізді қуып шыға алмайды. Анашым, мен қам бердім деп бекер үміттенбе. Ол кісінің балалары бізге жарлы жабыққай деп қарайды. Әпкеме де үміт артпа. Әпкем ешқашан олардың алдына көмек сұрап бармайды. Синанмен таныс бола тұра бізге ештен айтқан жоқ. Келмеске кетті деген осы, анашым. Жеке жайды да, сайысты да ұмыт. Бәрін ұмыт. Аптал қызым. Ақмақ қызым ай. Ақмақ май. Кеме капитанының кәсібилігі тек ашық теңізге шыққанда білінеді. Сен анаңды танымай жүр екенсің. Анаң кемені басқаруды өз қолын алды. Енді жел болса да, дауыл болса да, мені ештеңе тоқтата алмайды. Біз ол жекешеймен әлі қоштаспаймыз. Бұл бастамасы.